Дүниеге көзі тоймай, ақшаға араны ашылып, алдыңнан қарап, артыңнан сөйлеп, қу тіршіліктен өмір бақи қолы босамай, өссең өсектеп, сырыңды біліп, сыртыңнан сөйлейтін қоғамнан тыс, тұп-тұнық табиғатпен, тап-таза ауамен, мөп-мөлдір өзенмен, өзіңмен өзің күн кешіп, жаныңды түсінетін адаммен тілдесіп, жүрегіңмен үндесіп, үйде жатып жормай, түзге шығып жортып келу таза жігіт өмір.